Азаман достар, қалай жатырсыздар? Мен Мұхаммед Әбдібек достар, бірге Мәдетаны хардкор Майнкрафттың 3-ші бөлімін жалғастыратын боламыз. Сіздерге алдыңғы бөлім өте қатты ұнап қалды достар. Біршама лайк, подписка жинап тастапсыздар. Естеріңізде бол достар, алдыңғы бөлімде мен алмас шақты таба алмай ақыры үйге келіп ұйықтап қалған болатынмын. Мына жолы достар, отвечаю, алмас табатын боламыз, алмас деп шақты табатын боламыз. Ал давайте сол үшін видеоға смело масқара лайктарыңызды басып, арнамызға жазылуды ұмытпай қалыпсыздар. Видеомызды бастайық. Короче, достар, алдыңғы бөлімде көптеген подписчиктерім жазған болатын, шейдер қошы деп. Енді достар, менде шейдер қостым міне. Енді шейдер ондағаты керек емес, достар, енді бірақ видео қатып жатса ренжімеңіздер, енді бұл шейдердің күші достар барынша. Енді менде қазір сундукта дым жоқ деп айтсам да болады. Төрт железді тауыппын, и давайте, в общем, кеттік онда, давайте, біз онда шахтамызға, кеше қазған шахтамызға кеттік онда біз. Давайте алып кеттік. Мияқтайды достар, по идее кеттік. Бірақ қазір түн болып кетсе қиын болады достар, өйткені түн болып кетсе білесіңдер, өздерің бұл хардкор өмірде түн болып кетсе опасный даже. Білем мияқты енді достар, бірле шейдер қоссаң осындай достар, қап қараң болып кетеді қасқа. Достар, бекер шейдер қостым бар ғой. Білетін достар, неге вообще шейдер қостым бұл жерге вообще. Қазір алдымнан бір зомби крипер шықса өлтіріп тастайды ғой мені, қасқа қырсын ақш. Өлмей көтерсамыз да, давайте онда. Бірақ мен шейдер вообще неге қостым достар, вообще. Қоспасам болатын достар вообще. Достар, шейдерді пока что алып тұрсың ғой, достар, давайте онда ренжімеңіздер, шейдерді пока что. Там достар, шейдерді алып тастадым, короче. Қалай нормально ма достар, онда керек емес енді достар, көріңіздер, шейдер қосқанда дисплей қандай болып тұрған, бұл вообще өзге керек емес, өйткені шахтада қараңғы дейтін вообще болмайды. Енді факел қоймасаң, енді шейдер қоспасаңдар қандай жарық болып кетті вообще-то. Блин, шейдер қоспау керек екен жалпы достар, вообще. Шахтаға жүргенде де басқа шейдерларды білмеймін, бірақ біздің шейдер шахтаға түскенде болмайды екен жалпы достар, біл деген ол не жарайды. Енді мына жол шахтаға түнде ойнамыздар, давайте. Сындырамыз өстіп. Блин, достар, вообще қиын көтті қасқа түсір дейтін вообще кәм. Мен отырып қоппын бұл жерде. Өйтіп сындыра береміз, шахта по идее шығу керек, білемін, вообще шахта шықпаса өмірімдегі ең бадыр момент болды. Ресурс таппай қалам ғой, блин. Угіл таптым достар, угіл таптым енді базар. Опа, ана бізде бұнда тағы да угілдері бар екен. Керкім амысында базар жоқ, верстак істеп аламыз өзімізге. Опа, все. Екеуміз істеп жүріп болған қасқа. Верстак істеп болғаннан кейін өзімізге керемет қылып тұрып палка жасаймыз, палкадан кейін өзімізге кирка жасап аламыз, конечно же. Да, үшеуін істеп тастаған соң қош. Екеу екен. Ештеңдер бол, ойбей. Угіл тауып тұстар бір жақсы, угіл асымны керек зат болады, өйткені шахтада былай шахта жүрмесем керек болатын заттар. Мен бүгінгі күнде тек шахтада емес, үйімізден жүрмейтін боламыз. Енді бірақ шахта асылын зат достар, шахта ресурс таппасаң болмайды вообще так. Бұл енді Майнкрафт болғаннан кейін ресурс таппасаң болмайды.
енді достар білейін, кәдімгідей шақты болмаса қиын болады екен, иә достар, енді оның барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Кәдімгідей былай шақты болмаса қиын болады екен, иә былай өзің шақты жазған. Уже біздер достар қаншама қасып достар, уже 2 бөлімде ақ. Енді давайте кет, түміп кетпеймін достар, түміп кетпеймін. Жауын жауып жатыр екен, бірақ соны білемін. Үйге барайық достар, давайте кеттік. Шейдер қостаймыз ау деймін достар, шейдер қостам өткен қатып тұр үй, ағаш беде барынша бар. Тут алып тастаймыз. Онда мына жағын стенасын алып тастаймыз достар, өйстіп тұрып. Яқтың бетін алып тастайық. Яқтың бетін алып тастайық, потом іркететін боламыз достар, иә. Бір жағына дубам көбейтін болады доска. Опа достар, алып біттік наконец-то. Енді дубты алып алайық көзімізге бір. Үй тозатын боламыз достар, қай жерге жасап достар, давайте. Потом өйстіп істетін боламыз. Қай нормально болсар, или үлкейтек бе одан күшті қалып тұр. Походу осы болатын достар, әткесе көбейден өтетін видео ұзақ қойды достар. Осы нормально сияқты, давайте. Опа. Ой, блин, асқа. Достар, мен қазір Майнкрафтта нубит етіп отсам, онда кешірім сұраймын. Мен ондай қатты Майнкрафтты күшті ойнаймын деп айта алмаймын, бірақ өзінше бір хардкор бастап жатырмын достар. Ондай да болады екен, енді мен хардкор бірақ бірінші рет ойнап көріп отырмын, сол себепті ол абайлап ойнау керек сияқты достар. Мен енді қазір, бірақ мен пока что әлі нормально өмір сүріп жүрмін достар. Енді мен хардкор тек мықтылар ғана Майнкрафт дейді, бірақ мен ондай қатты мықты емеспін, бірақ ол бір ойнап көрейік деп жатып, енді қаншаға дейін барады екенбіз достар. енді соны көргім келіп тұр мен. Короче достар, үй осылайынан болды. Қазір енді есікті мына жағына қоятын боламыз. 2 есік қалды. Қазір соны істейік достар. Қазір верстакқа барамыз, верстакқа кіреміз, потом мынандай деп істемейді достар, өзгерше деген сияқты сондай деп істейік. Құрманда дысық істей бермейші, қазір қойып кетті. Яғда істейік, верстакта сындырақ. Доп қоямыз мына жеріне. Бірақ ішілей мынандай доп қоямыз да, қандай. Верстак мындай қоямыз, и потом верстак мына жерге қоямыз да, давайте кеттік. Мынандай доп істеп аламыз. Менде доп бар екен ғой, так. Тең ортасам осындай отырды достар, қалай, нормально ма? Осылай достар, үйіміз осылай болды. Енді керім үй деп айта алмаймын, бірақ орташа нормально. Осы ноқтасындай боламыз достар. Верстакты мына жаққа қоямыз достар, потом печканы алайық. Енді ой, солып көттім мен өшекам. Вообще мен нубпын ғой, достар, өшекам. Үстіп қоямыз заттарымызды, и потом мына жерге мечканы қоямыз. Давайте енді заттарымызды тауып тастайық. Железо дейма, булыжник дейма, короче. Кереген заттарымыздың бәрін салып тастаймыз. Онда мусорлар толып жатыр қасқа. Кирка, мерка, талка, уголь, кровать, сатнамать. Короче, факел, ано-мыно. Енді ең бастықтар, енді үйіміздің крышасын істек болды, крышасын істесекші бейшара үйіміздің. Жауын көзі қиын болып кетті шеті. Сол үшін крышасын осылай доппен әсеме шештік достар, давайте онда крышасын істеп тастайық. Бұл үйіміздің керемет коробка сияқты үйіміздің. Мына допты ішіне қойып тастағым мен. Осылай түн болған сияқты достар, мен өткенін сол себепті сезерек. Доп сындырып келу керек, қасқа. Доп сындырып келік сұр, давайте, тезірек, жылдам.
Каскрепили шот, ема. Давай. Ол. Достар, видео масқара кезінде паузаны қойып лайк басып кетіңіздер. А все, күн батып жатыр, үйімізге кіреміз, кеттік. Сразу кроватьті қойып, сразу ұйықтап қалатын боламыз. Әйтпесе болмайды бұл өмірде. Кроватімізді өшіріп қоятын бола. Все нормально, все нормально. Ұйықтаймыз, енді встать с кровати дейді. Окей, тұрдық енді. Давайте үйіміздің потологын жайлап жасай берейік. Давайте. Менде елу жеті дуб бар ол. Арқаң жетеді. Видео масқара қызық болғадыр ма? Давайте онда масқара қызық болғасы осы видеоның комментариясына 5 комментарий жазып. Давайте 5 комментарий жазып. Анау, короче, любой, короче, маған парқы жоқ. Любой комментарий 5 жазып кетіңіздер. И маған тіркелесіңдер ма? Маған анау, короче, 5 комментарий жазып кетіңіздер. Давайте смело. Видеоң алып бермеңіздер, енді керемет тұтып енді видеоң алып керемет болмай, видео ондай аты керемес енді. Соны айтып кешірім сұрап жатырмын енді. Қалай үй нормально болса, қазір енді факел қоятын боламыз. Факел. Опа дейміз қоямыз. Потом үш жерге қоямыз. Все. Нормально, енді үйімізге терезе керек, тек қана терезе болмаса енді үйі болмайды, достар, білесіңдер ғой. Терезені қою үшін, конечно, бізге песок керек. Ал песокты атмаламыз, песокты, конечно, судың қасына аламыз. Ал су мен жерде песок көп болғайды, достар, давайте. Менде песок алатын белам жоқ, еш адам жоқ, достар, короче. Алтақ песок таптым. Отар, мен тамақ жауым керек айтпақшы. Ой, блин, тамақ жеп керек айтпақшы, сарғай, блин. Үйімізге барамыз да тамағымыз жейміз, давайте, тамақ. Не тамақ? Мынам жеп аламыз, естіп, кайфет тұрып. Все, кеттік. Песогымызды алып келе берейік, пока что, достар, енді давайте кеттік онда. Жақта бір песоктар бар екен, солардан алып кете берсек болады деп ойнаймын. Мен тек қана 3 бөлім түсіріп үлгердім. Мен Майнкрафт көп түсірмеймін, енді ондай қатты. Бұрын көп түсірдім, мен бұрын подписчиктер жатқан еді, достар, мен бұрын көп Майнкрафтты мен көп түсірердім. Песокты алу қиын болады, достар, қасқа. Достар, смотрите, менде шахта бар екен. Қарақ, блин, шахта емес соны. Маш. Алдақшы екен бар арама. Песок, 20 песок тасыдым, ау қазып алдым. Нормально, достар, нормально. Чеки болады. Давайте, достар, 23 песок жетече деп ойлаймын енді, кеттік. Біз ондай қатты көп қол неғымаймыз, достар, айна салмаймыз ғой. Просто так бір-екі стекло түсіп тастаймыз, давайте, кеттік. Давай. 6 стеклодан 4 не пайда болады, андай домалақтан 4 мештен. Қазір көрсем. Бірінші бұны қайнатамыз, пешке салып тұрып, кайфет, угольді салып жібереміз астына. Бәрі угольді алып қоя бере өстіп. Енді күтедік бұламыздар, давайте. Бір қауыртып қойташ, погодада бір енді дупсына қойтақсыр, давайте, дуп. Дупты толтырып жинап қайту керек, өйткені дуп бізге отын көп керек болады, отынды керек болады, отын жинап қоя берейік, керек болады. Майнкрафт тұстар қандай керемет ойын. Дуптарымызды, отындарымыз сындыра берейік, керемет қылып тұрып. Яқта бір дуп бар.
кетті деген үй жаққа қарай. Енді үйдің мүйіш қапталын мен мынандай доппен қоятын болғым келді. Қазір үйіміз коробка сияқты болып тұр достар. Сол себепті қазір көрсетемін. Қазір меніңше мен өзіме бір топор істеп алсам нормально болар еді. Яқта 6 стекла пайда болыпты. Окей, оны пайда бола берсін. Ол өзімізге булыжник аламыз біз дейтін достар. Булыжник аламыз. 3 булыжник деп ойлаймыздар. 3 булыжник, 4 емес 3. Все. Верстакқа барамыз, верстак бар, маған топор істеп берші. Все. Мына топорымызды лақтырамыз. Алып посудника алып қоямыз, мынаны қоямыз. Все. Енді үйінің қапталын мен мынандай алып істеймін өтіптір. Қазір көрсетсем міне. Оның бәрін білетін шығарсыздар, өйткені былай выживание түсірген кезде істедім достар өзі. Естіп қоятын ол өткен стараны алып қойсаң, енді мынау модный вот это коробка сияқты отырмайды достар. Мына формнажақ, мындай алып қоймаса коробка сияқты отырады. Енді мына кішкене болсын пайдасы бар достар. Осы еді өйстіп жасап қоя берейік. Осымен достар, бүгінгі біздің летсплейіміз ұнаған болса, лайк басып, арнамызға тіркеліп отырайық достар. Арнамызда 140 подписчикке кішкене қалды достар. Давайте смело 140 подписчикке жеткізіп берді. Давайте осы видеоны достарыңызға жіберіңіздер. Ал видеоға лайк басыңыздар, арнамызға жазылды. Колокольчикті басып қойыңыздар, себебі менің видеоларымды бірінші көріп тұратын болыңыздар. Ал келесі достар, давайте. Сау.